Қазақ жақсылық тілесе, үйіңнен қонақ үзілмесін дейді. Яғни, халқымыз қонақты құт санаған, құдайдай сыйлаған. Қарсы алмасаң мейманды, кесір болар нәсіпке деп, тіпті жаратушыдан келетін ризық несібемен байланыстырған. Сол үшін үйіне келген қонақты ханғалай құрмет көрсетіп, төресіндей күтіп, төріне шығарып, астысіне түсіп, ең дәмді, ең тәтті тағамдарын қонақтың алдына ұсынған. Сондықтан жігіттер, қыздар, астан алыңыздар, шайдан алыңыздар. Қазақта қонақтың түр-түрі бар. Арнайы қонақ, құдайы қонақ, қыдырма қонақ, қылғыма қонақ. Және оларды күту әдебінің де түрлі мән мағынасы болады. Сонымен қатар асты қонаққа тартудың өзіндік иерархиясы бар. Және астың асқазанға әсері, оның қорытылуы бойынша да реттілігі болады. Демек, дастархан жаюдың өзінде қаншама тәлім тәрбие, мән мағына, пәлсапа жатыр. Қорыта айтқанда, қонақ жайлық бұл бұлжымайтын, ешқандай талқыға түспейтін, атадан балаға мұра боп келе жатқан біздің ұлттық брендіміз һәм дәстүріміз. Қадірменді көрермен, эфирде түрлі дәм бағдарламасы. Біз бұл жобада қазақ халқының тамақтану мәдениетіне сапар шегіп, ұмыт болған ұлттық асымызды әзірлейміз. Ал осы танымдық сапарда сіздердің гидтеріңіз мен Нұрсұлтан Есжан, біз бастаймыз. Қызын құмарланып, бауырына қыса алмаған аналар, махаббатын білдірудің амалы ретінде ойлап тапқан тағам. Астарында қайда жүрсеңде жүрегіміздесің деген мағына жатыр. Біреу білсе, біреу білмес. Ашаршылық, жұртшылдары бұл халқымыздың негізгі тағамы болды. Алдағы өмірінде сан тараулы жол күтіп тұр деп алаңдаған атам қазақ қызды да қонақ санаған. Оны алтынның сынығына балап, әрдайым төрден орын берген. Мұқтаждық көрмей, балалықты барынша сезініп өсу үшін еркіндік беріп, еркелетіп өсірген. Қыз қонақ деген философия қазақ асханасында да көрініс табады. Бүгін біз соның бір дәлелі ретінде ұлттық асымыз үлпершекті әзірлейміз. Үлпершек дегеніміз ұзатылған қыздың сыбағалы асы, қазақ мал сойғанда жүрегін жат жұрттыққа айналған қызына арнап сақтап қойған. Ұзатылған қызы төркіндеп қыдырып келген кезде үлпершек ұлттық асымызды әзірлейтін болған. Бұл дегеніміз қашанда жүрегіміздесің деген ыстық ықыластың бір белгісі болып табылады. Ең қызығы, үлпершекті әркім өз білгенше істейді. Сондықтан нақты әзірлеу рецептісі жоқ деуге болады. Бірақ көбіне жылқы жүрегінен әзірленеді. Біз үлпершек дайындау үшін жүректің ішін қуыс қып кесіп аламыз. Оның ішіне жылқы етін, құйрық май және қазы мен дәмдеуіштер салып пісіреміз. Үлпершек әзірлеу үшін бізге не қажет? Әрине, жылқының жүрегі, сүрленген қазы. Неге сүрленген дейсіздер ғой? Өйткені жүректің ішіне біз қазыны турап салатын болғаннан кейін бүтін түсу үшін біз әдейі сүрленген қазы алдық. Және құйрық май. Құйрық май бізге көп мөлшерде қажет емес. Өйткені жүректің ішіне сүрленген қазыдан бөлек жылқының еті де салынады. Ендеше үлпершек асымызды әзірлеуге кірісейік. Ең біріншіне істейміз. Жүректі алып қуыс қып ішін кесіп аламыз.
Жылқының жүрегі бұлшық етті келеді. Сол үшін қатты болады. Содан болар, оны дайындардан бұрын бір ай шамасында ұн арасына салып сүрлейтін болған. Бабына келгенде ғана ішіне турамасын салып пісіреді. Үлпершек етті таған болған соң өте құнарлы әрі дәруменге бай. Жүрек қан тамыр ауруларына ем, бүйрек жұмысын жақсартуға, зат алмасу процесін реттеуге пайдасы мол. Жылқы күйіс қайырмайтын жануар болғандықтан етінде холестерин мөлшері де аз. Жылқының жүрегін қуыс етіп кесіп алдық. Енді мұның ішіне біз сүрленген қазымызды, құйрық майды және жылқының етін әдемілеп майдалап турап саламыз. Қадірменді көрермен, жүректің ішіндегі артық етті біз кесіп алып тастадық. Дей тұрғанмен ата-бабамыз ешқашан ысырапшылдыққа жол бермеген. Сондықтан бұл етті де кезекті бір тағамға қосып әзірлеп жіберуге болады. Олай болса, етімізді, қазыны, құйрық майды турауға кірісейік. Енді құйрық майды майдалап тураймыз. Жылқының жүрегі өте тығыз, қатты болады. Ол неліктен келіннің сыбағасы деп аталған? Өйткені жаңа түскен келінге енесі, сен жылқының жүрегі сияқты күшті әрі төзімді болуын керек деп батасын береді екен. Ал жаңа түскен келін келген шаңырағының бірлігін, берекесін берік ұстауы тиіс. Жылқы жүрегінен дайындалған тағамды қанша ұзақ қайнатсаң да, оның сырты қатты болып тұрады. Бірақ кескен кезде ішіндегі еттің былбырап піскенін көреміз. Бұл тағамды дайындаудың басты мәні ененің жаңа түскен келінді қызымдай көрем деп құшақ жая қарсы алуын білдіреді. Жылқының кесек етін сүйегінен ажыратып алдық. Оны да майдалап тураймыз. Үлпершек сөзі жұмсақ, жеңіл деген мағынаны білдіреді. Ал негізі ол жүрек сыртындағы май. Халқымыздың әппақ, нәзік қыз көрсе, үлпершек дейгіз дейтіні сондықтан. Енді тағамның пайда болу тарихына оралсақ. Ұзатылған қыз төркіндеп келгеннің өзінде анасы перзентін құмарланып құшақтай алмайтын болған. Себебі қазақта баланы бауырына басатын көбіне ата әжесі. Сол үшін аналарымыз махаббатын білдірудің амалы ретінде үлпершек тағамын ойлап тапқан. Ишарамен көлдей мәнді ұғындыра білген халқымыз неткен дана, неткен шебер десеңізші. Қазымызды, құйрық майымызды, жылқының етін майдалап турап алдық. Енді жылқының жүрегінің ішіне араластырып саламыз. Жүректің ішіне жаңағы айтылған қазыны, майды, жылқының етін салдық. Енді ажырамаста етіп тігеміз. Қазір мал сойсақ, жүректі көбіне қуырдаққа қосып жібереміз. Ал негізі үлпершек әзірлеу табылған ақыл.
таңдайдан дәмі кетпес жеңсік ас. Бірақ ұзақ дайындалатын болған соң ба, көбі пісірмейді. Содан ұмытыла бастаған. Жүрек, бұлшық еттерден тұратын болған соң, кіші ине өтпеуі мүмкін, сондықтан үлкен жуалды алып алғандарыңыз жөн. Жүректің ішіндегі еттеріміз, құйрық май, қазы шығып кетпес үшін әдемілеп түйіндедік, тігіп алдық. Жаңа айтқандай, құрметті көрермендер, енді үлпершегімізді қазанға салып, 3-3,5 сағат қайнатуымыз керек. Үлпершекті қазанға салдық, енді 3-3,5 сағат қайнау керек, ал біз болсақ, келесі асымызды әзірлейміз. Ас мәзіріміздің екінші тамағы ол бұламық. Жалпы қадірменді көрермен, бұламықты қазақ халқы жаңа босанған келіншектерге берген, бұл да қыз баласына арналған ерекше пейілді білдіретін тағам. Бұламықты ішкен жас ана тезірек өз қалпына келет деген сенім бар. Ал сәбиге пайдасы сол, оның іш шаншуы болмайды, және де тезірек жетіледі. Бұламықты дайындау үшін бізге не керек? Ұн, сүт, қант, тұз, және май қажет. Кейде бұламықты дайындау үшін құйрық майда қолданады, ал біз бүгін қолдың майын қолданамыз. Ең алдымен онды қоңқа едіп қуырып алуымыз керек. Олай болса, асымызды дайындауға кірісейік. Онды қуырған кезде май қолданбаймыз, әйтпесе бауырсақ қайналып кетуі мүмкін. Сондықтан құрып өзін жақсылап қоңқа етіп қуырып аламыз. Онымыз күйіп кетпес үшін отын бәсеңдетіп қойғанымыз жөн. Онымыз түйіршіктен кетпес үшін үнемі қозғап отырамыз. Онымыз қоңырғай түске енді оны түсіріп аламыз. Онның түсі міне дәл осындай қоңырғай түске ену керек. Ал енді табаға сүтті құямыз. От баяу тұр, ақырын оған тұз қосамыз. Және келесі кезек қантта. Қант қосамыз. Және аз ғана майдан қосамыз. Ары қарай қадірменді көрермен, онымызды ақырын салып, үнемі араластырып отыруымыз қажет.
ұн табаның түбіне жабысып қалмас үшін тоқтаусыз араластырып отырамыз. Жалпы бұламығасы аз уақыттың ішінде, ары кетсе жарты сағаттың ішінде дайын болатын таптырмас тағам. Бұламығымыз дайын. Кесемізге сала берсек болады. Міне, бұламығымыз дайын болды. Ендеше бісміллә деп дәмін көрейік. Шыны керек, дайындап жатқан кезде уайымдап едім, қалай шығады екен деп. Жоқ, керемет. Дәмі тамаша шығыпты. Біреу білсе, біреу білмес. Бұламық, ашаршылық, жұтшылдары халқымыздың негізгі тамағы болған. Бәріне көндік, шыдадық, жоқтан барды құрадық. Алғы тердік тау кезіп, ақтабан боп шұбадық. Түске кіріп бұламық, бұламық таппай жыладық. Жұттан жанды сақта деп, Алладан рахым сұрадық деген өлең жолдары соған дәлел. Өз-өзін алдап, күндіз бидай қуырып, кешке бұламық ішкен ел түн түскенде есік терезені бітеп жататын болған. Сондағысы аш адамдардан қорқып сақтанғаны. Үлпершектің дайындалу уақыты ұзақ болғандықтан біз тағы бір тағам әзірлейміз. Бидай ұнынан әзірленетін асымыз қиықша деп аталады. Қиықша тек жұмыртқаға иленетін бауырсақ түрі. Ендеше ұнымызды електен өткізіп алайық. Оннан жасалған тағамдар бағыздан ақ дастарханымыздың сәні болып келген. Сондықтан қазақтың шаңырағындағы кез келген жиында қонақ алдына нан ұсынылады. Бұрын дәмді күлше нан пісіру үшін біздің әжелеріміз қол диірмендерді пайдаланған. Жұмыстың қиындығынан қашпай сол жұмысты бар ынтасымен атқарған ата әжелерімізден ынта болса адамда қиын іс жоқ жалғанда деген ғибратты сөз қалған. Қазір дайын ұнды дүкендерден сатып аламыз. Десе де, оннан жасалған тағамдар әлі де құндылығын жоғалтпай келеді. Құнарлы, тойымды, пайдалы, оннан жасалған тағамдар қатары кең. Бауырсақтың түр-түрі, табанан, салма, майшелпек, қаттама, жұқпанан сияқты түрлі дәмдер қазақ бар жерде өз құндылығын жоғалтпайды және ұмытылмайды. Нан илеп алдық, мұның енді ұйығаны керек. Ендеше табаға май құйып оны қыздырып алайық. Нанымыздың ұйығы қанды әдемілеп жайып алайық. Міне, көрінісін қараңыздар. Байқасаңыздар, қазақтың тағамдарын әзірлеу өте жеңіл. Тіпті ер адамдарда оп-оңай дайындай алады. Бауырсағымыздың аты қиықша болғандықтан қиықша ғып кесеміз. Қиықша ғып кесеміз.
Бауырсақтарымызды қызып тұрған майға саламыз. Бауырсақтарымызды үнемі қуырып жатқан кезде айналдырып отырамыз. Қызыл түске енген кезде дайын болған піскенін байқайсыздар. Көп уақытты талап етпейді. Сөйтіп түсіріп аламыз. Бауырсақтарымыз дайын болып қалды. Майын сырғып түсіріп алайық. Отымыз сөндіреміз және бауырсағымыздың дәмін көреміз. Байқасаңыздар, үлбіреп әдемі болып пісті. Дәмін көрейік. Міне, қиқша бауырсақтарының түрі дәл осындай болады. Бісмілла. Дәмі түрлі үйреді. Көрінісі керемет. Үлпершегіміз 3,5 сағат қайнады. Енді ала берсек болады. Бабымен піскені көрініп тұр, ендеше дәмін көрейік. Үлпершек 3,5 сағат бойы қайнады. Асымыз дайын болды. Енді дәмін көреміз. Исі, мұрын жарат. Бісмілі. Басқа тағамдарға ұқсамайды дәмі. Ерекше, дәмді, құнарлы, ең бастысы пайдалы. Бүгін біз қыз балаға деген қазақтың құрметі, сыйы, пейілі ерекше екенін білдіретін қос ас әзірледік. Бірі быламық болса, екіншісі негізгі тағамымыз үлпершек. Қазақта бауырсақтың түрі көп. Біз сондай-ақ бүгін қиықша бауырсағын дайындадық. Дәстүрлі тағамдарымыз ұлттық болмысымыздың айнасы деп бекер айтпаймыз. Біз бүгінгі бағдарламамыз арқылы сіздерге оны ашып, тарқатып, көрсете алдық деп ойлаймын. Аты-жөнім Нұрсұлтан Есжан, келесіде көріскенше аман, сау болыңыздар.